Бала бар жерде үнемі тазалық болу керек. Десекте, айналамызда микробтар санының шексіз екені тағы түсінікті. Балалар ойнайтын құмда, әткеншектерде, мыңдаған адамның қолы тиген сүйеніш шарбақтарда миллиондаған бактериялар болады. Осы орайда серуенге шыққанда кішкентайларымыздың бет-қолын тез арада тазартып алуға мүмкіндік беретін жалғыз зат дымқылмайлықтар. Тазалық денсаулық кепілі, мұны бәрі біледі. Бүгінде қол астыңызда су мен сабын жоқ жерде де тазалықты сақтауға мүмкіндік беретін түрлі заттар мен құралдар бар. Өзіңізді далада, көлік ішінде, балалар ойнайтын алаңда ұқыпты ұстауға көмектесетін бірден бір зат дымқыл майлықтар. Армысыздар, эфирде абайлаңыз импорт бағдарламасы. Бактерияларға қарсы деп жарнамаланатын ылғал майлықтардың барлығы микробтардың көзін шынымен жоя ма? Заманауи гигиена құралдарының кесірінен дерматитке шалдығу қаупі бар ма? Алдағы 10 минутта осы жайлы. Өткен жаз мезгілінде Мәскеу қаласындағы кішкентай сәбидің терісінде дымқыл майлықпен сүртілгеннен кейін химиялық күйік пайда болған. Анасы гигиеналық құралды кішкентайдың терісіне тигізгені сол-ақ екен, бала шырылдап жылай бастаған. Дереу ауруханаға жеткізіліп, науқасқа жедел медициналық көмек көрсетілді. Қаптамасында балаларға арналған деп жазылған дымқыл майлықтар әлемге атай гілі бренд өнімі болған. Тек оны тексерген сарапшылар химиялық талдау жүргізіп, құрамынан күшті аллергендер тапқан. Өнімнің құрамын зерттеген кезде, оның ішінен терінің кері реакциясын тудыратын түрлі химиялық заттар анықталған. Нақтырақ айтсақ, өнім құрамында лимон қышқылы, иістендіргіштер болған. Сондай-ақ, бұл қоспалар тізімнің ең басында тұр. Олар адам ағзасында, әсіресе балалардың терісінде аллергия тудырады. Мамандардың айтуынша, балаларға арналған гигиеналық құралдар зертханаларда жиі тексеріліп отырады. Әрине, олардың кейбіреуі сын көтермей саудаға жолдама алмайды. Сондай үлгілердің бірінен тіпті дизельді отын анықталған кездер болған. Влажные салфетки могут. Дымқыл майлықтардың құрамында қышқылдар, сілтілер мен беткейлі белсенді заттар болуы мүмкін. Олардың кесірінен адам терісі бөртіп, қызарады. Қышқылдарға кәріптас және әміс қоспалары кіреді. Натрий гидроксиді сілті болып табылады. Ал беткейлі белсенді заттар әдетте тазартқыш құралдардың құрамына қосылады. Ол адам терісімен жанасса, аллергия тудыруы мүмкін. Тауарды әргім өзінің талғамы бойынша таңдайды. Осы орайда дымқыл майлықтарда бірнеше түрге бөлінеді. Оларды косметологиялық мақсатта дезинфекциялық құрал ретінде және бала терісін тазартатын майлық ретінде қолданады. Дымқыл майлықтардың сапасын реттейтін белгіленген стандарттар бар. Олардың өндірісіне де қатаң бақылау талаптары қойылған. Бұл тексерістер адам терісінің аллергиясын тудыру дәйектерін барынша азайту мақсатында жүргізіледі. Ылғалды майлықтарды өндіргенде лосьон сіңген тоқылсыз материал қолданылады. Өнімнің бағыты сол сұйықтықтың құрамына байланысты. Тауар қаптамасында жазылған құрамға назар аударсаңыз, кем дегенде 16 түрлі қосындының атауын көресіз. Дымқыл майлықтардың да жарамдылық мерзімі шектеулі болады. Сақталу уақыты ұзақ болған сайын, оның құрамында түрлі химиялық қоспалардың мөлшері көп болады. Олардың ішіндегі ең қауіптілері келесілер. Метилхлоризотиалин, улы әрі мутагенді канцероген. Кокамидопропилбетаин, ол қышыну мен терінің бөртуін тудыратын зат. Және триклозан, бұл да мутацияға келетін қоспа. Жарнамаға сенсек, мұндай химиялық жиынтық бактериялар мен микробтармен күресу үшін қажет. Ал химия маманы Нүрия Омарованың айтуынша, қауіпті микроағзалардан арылу үшін ең керегі этил спиртті. Осы орайда химия маманы өнім ішіндегі спирттің бар жоғын анықтаудың амалын көрсетіп берді. Тұрмыстық жағдайда ылғалды майлықтардың құрамында қандай мөлшерде спирт бар екенін тексеру үшін ол майлықтарды жағуымызға болады. Егер жаққан кезде біздің жалынымыз жалындап тұратын болса, ол біздің майлықтардың құрамындағы спирттің көп мөлшерде екенін көрсетеді. Егер біздің майлықтарымыз өздері жанып күлденіп кетсе, ол майлықтардың құрамында спирттің мөлшерінің аздығын көрсетеді. Майлықтардың ылғалдылық мөлшері қоспалардың үлесінен басым болса, өнімді қауіпсіз деп сенімді айтыламыз. Алайда тәжірибемізге қатысқан үлгі сыннан өтпей қалды. Егер көріп тұрсаңыздар, мына майлықтың үстінде міне жалының лапылдап жанып жатқанын көресіздер. Жалындап жанғаны біздің спирттің бар екенін көрсетеді.
Микробтармен күресе алатын ең басты құрал спирт дегенмен, оның мөлшері шамадан тыс болса, өнімді сапалы деп айтуға болмайды. Маманның айтуынша, бактерияларға қарсы дымқыл майлықтардың ішінде спирт жоқ дегенге сенуге болмайды. Спирт болмау мүмкін емес. Себебі біз бұл ылғалды майлықтар бізді дезинфекция жасайды. Дезинфекцияға біз тек қана сол құрамындағы этил спиртінің арқасында ғана жете аламыз. Этил спирті ғана бізге жағып, ол ғана этил спирті ғана бізге дезинфекцияны жақсы береді деп қарастыруға болады. Басқа спирттердің ылғалды майлықтардың ішінде болмауы керек. Ал жақында Ұлыбритания ғалымдары ылғалды майлықтардың бактериялардың көзін жоймай, керісінше санын ұлғайтады деген тұжырымға келген. Олардың тәжірибеге алған бірнеше үлгілері 10 секундтың ішінде бактерияларды жою талабына сай келмей сынақтан сәтсіз өткен. Сондай-ақ өнімнің сапасыздығы дәлелденіп қана қоймай, микробтарды бір беттен басқа жерге тасымалдайтыны да анықталған. Мұндай жағдайда дезинфекциялық қасиеті бар майлықтардың өзі шарасыз дейді ғалымдар. Олардың берген әсері қарапайым матаны сулап сүрткеннен кейінгі нәтижемен бірдей болады екен. Бактериялар өнім құрамындағы қосындылардың көмегімен емес, қарапайым механикалық түрде жойылады дейді британдық зерттеушілер. Сондықтан дымқыл майлықтарды тек жақын аумақта су мен сабын жоқ жерде ғана қолданған жөн. Ал жарылған тізені немесе жарақаттанған саусақты онымен орап жүруге мүлде болмайды. Сондай-ақ бір рет пайдаға жаратылған майлықты екінші мәрте қолданбағаныңыз жөн. Например, есть инфекция. Бөртпелердің бірнеше түрі болады. Олар инфекциялық және бактериялық деп бөлінеді. Егер жарақаттанған немесе бөртіп тұрған теріні сүртіп, сол майлықты сау денеге жақсаңыз, микробтарды тасымалдайтыныңызды ұмытпаңыз. Ал бір майлықты бірнеше адам қолданса, онда жұқтыру құралы ретінде ауруды тарататын болады. Мұндай жағдайда бөртпелер бүкіл денеге тарап кетуі мүмкін. Сондай-ақ теріні қорғаныш қабатын зақымдап жіберсеңіз, кандидозға шалдығу қаупі бар. Ал дымқыл майлықтарды дұрыс қолданбасаңыз, стрептодермия туындауы мүмкін. Зарина Қабышева жас болса да өте жауапты ана. Оның тазалық сақтағандағы алғашқы шарты – дымқыл майлықтарды барынша аз қолдану. Пайдаланған күннің өзінде ол өнімнің құрамын мұқият оқып алады. Бренд атауына мән берместен, ең алдымен ана тауардың иісіне назар аударады. Өз балаларымның денсаулығына мұқият, үлкен жауапкершілікпен қарауға тырысамын. Кішкентайлардың терісі балғын ғой. Түрлі химиялық заттармен жанасса, бірден реакция береді. Сәби кезінен тек импортты өнімдерді сатып алып, қолданып жүрдік. Бірақ маған иісі ұнамады. Кейін қайнапам қазақстандық өнімді сатып алуға кеңес берді. Олардың құрамында химиялық заттардың мөлшері аз деді. Шынымен айтқанындай болды. Жергілікті өнімнің иісі де жоқ. Сапасы бойынша импорттық тауарлардан еш кем түспейді. Мұндай дымқыл майлықтар Петропавл қаласында өндіріледі. Кәсіпорын басшысының айтуынша, тауар құрамында шынымен де тек гипоаллергенді, спиртсіз, парабендерсіз қоспалар ғана бар. Дымқыл майлықтардың ішіндегі ең негізгі қосындысы ол әрине су. Өндірісте молекулалық деңгейде тазартылған су қолданылады. Әрине әр гигиеналық зат әзірленгенде судың сапасына зор көңіл бөлінеді. Бұдан кейін сіңдірілетін қоспаларға назар аудару керек. Кәсіпорын сапасы еуропалық стандарттарға сай заттарды қосады. Қазақстан нарығына ылғалды майлықтар Ресей мен Украинаның өндіріс орындарынан әкелінген. Ал біздің жергілікті өнім өндіріле бастағаннан бері отандық тауар баға саясатына байланысты бәсекеге қабілеттігін жоғалтпай келеді. Яғни қазақстандық дымқыл майлықтар импорттық өнімдерге қарағанда әлдеқайда арзандау. Сонымен қорытындылайық. Дәрігердің айтуынша, бактерияларға қарсы дымқыл майлықтарды жиі қолданудың салдарынан терінің табиғи қорғаныш қабаты зақымданады. Мұның салдарынан патогенді және микрофлоралық пайдалы құрам жойылуы мүмкін. Сондықтан ақ халаттылар серуенге аттанғанда өзіңізбен қарапайым су алып жүруге кеңес береді.